Sonduktan bizge niye hayırlı ekenin bilmeyimiz. Allah'dan sırağında, ya Allah, hayırlı dünya ver. Eğer senin hayırın, adam kayıtsız olsa da artı hayırlı olsun deyimiz o. Yani artı jaksılık olsun. Rabbana atina fid dunya hasana. Rabbim mağan osu dünyanın jaksılığın. Ve fil ahirete hasana. Ahirettin jaksılığın atina belügür. Sınırınızdır o ya. Ahiretke jaksılık bolu gerek ol. Nesi? Ahirettin timau gerek. Mine kürmetli ağayım. Son sahabalardın ömürü bizge sabah bolu gerek. Son okup endi biz katilik jibirmemiz gerek de. Dayın tur mine ömürü bayan. Solar bärin ölçüp sürüp ötti. Bizge katilisi köp olmaydı. Bizde praktikadan ötüp koyan adamdar tur. Tir kezlerinde jannatpen süйүнүшүлөнгөн. Не керек энди бизге осыдан башка? Доп теуп. Ана жака кетип калгыңыз келе ме? Не көрдүңүздөр го? Сонтон спорт мен барыңыз, барма дебейбиз. Суга жүзүңүз, доп тебиңиз. Бирок ахиретиңизге да көп убакыт бөлүңүз да. Бала чагаңга, айылыңызга, бәрине, ата-анаңызга бөлүп туштаңыз убакытыңызды. Бир жылдан кийин бир келмей бешикке жаңа. Сүйтүп жүрүп өтүп кетсеңизчи дүйнөдөн жакын. Сонтон мына Алланын берген мүмкүндүгүн баарлар пайдаланып калайык. Биз сол үчүн жүрүмүз эскертүү үчүн. Неге сол мүмкүндүктү пайдаланбадым? Жа өз-өзүндө сөөк кетесиң да, кыска гана берген өмүр кой. Кыска дейтинимиз, неге кыска дейбиз? Аякталып калат билмеген жерде. Эртең аякталдым кулум күн, ар күн аякталып калам. Түшүнүңүз го? Элди сабап истейин деп атканда аякталып калса кетесиз. Болду мен тәубе кылдым деген. Бирок аны биз белгилүү убакыттарга сырып койгонбуз да. Акшам болгон кезде, анау болгон кезде. Буну акша шешпейт деген. Сиздин ниетиңиз ыкласыңыз шешет. Акшаң жок болсо колуң менен жардам бер. Көмөктөс. Болсо бир лопатка кетип берип мешитке мисалы. Түк кыйын эмес. Ағаларымыз бар, айтпаймын сіздерге атын. Білдірмей жаратқанаға туалетін болмай қойып кетеді. Алматы мешіті, орталық мешітінде бір жамағат бар. Өзін туалеттің өзі базарда жұмыс істейді. Гүрчік боп па? Туалеттің сабыны мен бумагасы өзінің мойнында. Басқа ешкімге қойдырмайды. Бумагасын алып түк-түк қойып сабынын койуп кетет. Жума сайын жетип отурат жумага. Эң болбосо сонун сабабын алайын дейт да. Караңыз. Эми сондой жерлерде билдирмейт. Сондой сабап жыйнап жүрүү керек. Мешитке салып кел, бир мумар ишинди билдирмейт. Өзүң пайдаланды коюп кетишине битти. Сабап алып атсыз. Солай жыйнай билүү керек го сабапты. Түшүнүңүздөр го? Солай пайдаланып калыңыз мына өмүрдү. Кай жерде сабап бар? Баскасаң сразу. Болду. Башка менен чарбаңыз болмасын. Өткөнү өкүнөмүз, бәрибиз өкүнөмүз. Мен де өкүнөм, сиз де өкүнөсүз. Осуну пайдаланбаганым үчүн, осындай мүмкүнчүлүктү пайдаланбаганым үчүн. Сиздерде кызганыш болу керек да? Мына имамдар уагыз айтат. Намаз өткүзөт. Куран окуйт. А биз не истейбиз сонда? Биз кандай сабап истейбиз? Деген сыяктуу. Мынаны мен истейм деп. Сонду пайдаланып истей бериңиз. Бай болуу міндеттүү эмес оган. Тек өзүңүздүн ахиретиңизди ойлоңуз. Жаңагы Абу Дарда сыяктуу. Сатып алууга тырышыңыз сону. Келип турма. 100 теңге менен басып калың садакан. Кыйналып турганын билдиңиз бе бирөөдүн? Осындай пәленшеге көмөк көрсөтүү керек эт. 50,000 теңге керек боптур дарысына десе, аттең 50,000 теңгем болгондо беретин эдим демеңиз, сизде жок 50,000 теңге түшүнөм. Бирок сиздин калтаңызда 100 теңге чыгабы? Суу кетип калып бере салыңыз оны. 50,000 бергенден да артык болуп кетет ниетиңизге байланыштуу. Міндетті түрде 50,000 берүү эмес. Мешит салып атса сизде ондай жагдай жок. Акча да жок берейин десең, жумушка кире алмай жүрсүң да бир тыйын жок, жаяу келип кетесиң үйүнө. Үйүндө продукты бар айтып. Эң болмосо бир кирип ичип каласың.
ең болмаса бір лапатқа қарын күре. Асығып тұрсың, тұрды, тастыды. Екі қарын күреп кетті. Уақытың болса күре. 20 минут жатсаң. Бұл Алланың үйі ғой, иманның үйі емес. Алланың үйі. Ең басты сізге сауап жазылады. Ол сауап ахиретке кетеді да. Бұлай қарасақ ахиретке жұмсап атқанымыз өте аз. Бәрі осы неде пайдаланып отыр. Ішіп жеп ахиретке аз береміз, қараңыз, 50 теңге, 100 теңге. Ол олай беретін кез емес. Сахабалар мен біздің айырмашылығымыз олар табысының 99%-ын ахиретке жұмсаған. Біз табыстың 99-100%-ын осы неге жұмсап жібереміз. Пайғамбар сұлақ сілем, сіздер ойламаңыздар, жетін тамақ таппай үшін үйінде үш ай қазан қайнаған жоқ дейді ғой. Ол кедей болған емес Пайғамбар сілем. Алла тағала Құран кәрімде соғыста түскен олжаның 1/5 бөлігі Алланың елшісі деген. 5000 қой түссе, 1000-ы пайғамбарымыздікі. Қалғаны қазынаға түседі де, еңбектеріне қарай 100-ден, 50-ден, 30-дан қалай келеді, соған бөліп береді. Бірақ 1000-ы пайғамбардікі. Бірақ пайғамбар сұлтан не істеген оны? 3 күнге жеткізбей таратып отқан, өзі ашқалы отқан ақыретке.